Bugünkü takırıp keşe biz aittik ya. Aşıtı kumarlıkpen ol eki jol derge. Şimdi bizim əngmemizdiğin bağırlığı öz eki nerseden bastaladı. Adam can men tənnen turadı. Osı nerseden jaqlı boğulmanızdır. Jalpı osınday bilim eş kajizde berilmeydi. Negizi bu. Bunu negizinden burun kazaktın balları 5 yaşında moldağa bergen go. Sol kez erit ödegen go. Can men tənnen turadın. Biz bunu kazı yelüge geyip, ağızka geyip, bir tanımdır var, can men tənnen turadın. Kaysın canının kalabımen jasır jatır bu listi, kaysın tənnen kalabımen jasır jatır. Sonra ayır almay, dünyada kanışama katiyelikler jasalad, kanışama adamlar, ayelder jalğız kalad, kanışama bala tırjetim kalad. Osun berinde, osu can men tənde azrat almağı jatır. Sonra en negizgi bilimde abay atamız aytadı. Adam balası dünyaya gelgende ek türlü minizben tuat deydi. Biri içsem, jesem, uyktasam deydi. Bu tənin ğumarlıqtarı deydi. Ekincisi körsem, bilsem deydi. Bu janın ğumarlıqtarı deydi. Tən ol janın meymanxanası deydi. Yani uaqtça. Eğer biz tənge deydi İşsem, jesem, uyktasam da bermesek, tən janğa meymanxana boluğa jaramaydı deydi. Sondan biz tənin sorağını beruge mäjürmiz. Sol bu jende abay endi neni ğana aytıp otur? İşsem, jesem, uyktasam da. Endi mäşhur atamız tağı bir qosat, tənin tağı bir qumarlığını ol quşu deydi. Quşu degenimiz adamın jinsiq quwatı. Ол да тәнге қашы, тән. Мысалы, адам мысалы қалай суға, мысалы, тамаққа шөлдесе, ұйқыға мысалы, адам баласы жыныстық қуаттыққа да солай шөлдейді екен оның табиғаты. Міне осы соны құшу дейді да, сонда. Бұл да бір менде абай өте сыпайы, биязы профессор сияқты. Ал енді мәшһүр атамыз ол кәдімгідей қазақтың жалпақ тілімен сөйлейді. Тағы бір сөз бар қосатын. Сонда қорастыр ғой. Осындай нәрселерді тәннің дейді, бұл нелер дейді. Құмарлықтар. Сонда мынау енді бұл құмарлықтар, осы құмарлықтар, бұлар өзі табиғатынан алдамшы екен. Неге дейсіз? Өйткені бұлардың алдамшылығы сонда, бұлар тойған бойда, яғни мынау ішу, жеу, ұйықтау, мынау құшу дейді ғой енді. Әйел немесе еркек тойған бойда жаңағы жыныстық жаңағыдай шахуат қуаты дейді оны тойған бойда бұлар өзінің аңсаған соншама зарыққан нәрсесінен жиіркеніп тіпті жиіркеніп шыға келеді екен ғой. Бұның жалғандығы да сонда екен ғой. Соны адам баласы соны айыра алмай сол құмарлықтан тия алмай жаңағы қазіргі кездегі көп адамдардың сол өліп өшіп әзер қол жеткен қызынан немесе еркегінен ай өтпей жылытпай айнып шыға келетін сол екен ғой бар жоқ. Бұл сол бұл адамдар түсінбейді неге осылай болды деп ойлайды да неге олар ажырасып жатыр. Шынменде бұл кәдімгідей егер адам егер білсе оның жаңағы бұл жаңағы тәннің құмарлықтарының табиғаты яғни оны тәннің құмарлықтарын жалпы айтқанда оны нәпсі деп атайды. Нәпс дегеніміз арабша ол жан тәннің жаны. Сол оны хайуан жан деп айтады мәшһүр Жүсіп. Хайуан жан. Бізде өзі жандар бар екен ғой. Мысалы, Құдайдан келген султан. Рух султан дейді. Мысалы, Құдайдан келген. Ол сол көрсем білсем дейтін де, рух султан. Одан рух хайуан дейді. Рух хайуан деп нәпсін айтады жаңағыдай. Ол дененің температурасын ұстап тұрады. Дененің қалыпты температурасын, оны суықтан, аштықтан, энергиясын сақтап тұратын осы рух хайуан екен ғой. Оны нәпсі деп айтады. Көрдіңіз бе? Осындай білім бізде берілмегендіктен біз мысалы біздің мысалы қайсы сөйлеп тұр біз білмейміз де мысалы. Ол біздің жаңағыдай біз ойлаймыз осы менің ұнатқаным осы мен осыны өзім істеп тұрмын бұл менің таңдауым деп. Шын мәнінде ол нәпсінің таңдауы екені қаперімізге кірмейді де. Ал нәпсі ол алдамшы көрдіңіз бе? Ол сені алдайды. Сонда ана кім айтады ғой Асан қайғы есті көрсең кем деме бәрі тұйғын табылмас. Қарындасын жаман деп өзіңе туған табылмас. Солай дейді ғой.
Нәпсі алдаушы дұшпанның дейді, насихатын алмағыл дейді. Мхм. Нәпсі сонда нәпсі өзі алдаушы да, мен негізінен қазіргі кездегі мына өсіп келе жатқан балаларға енді сен алдандың, сен білмедің. Енді сенің балаң да сенің артыңнан тура осындай жаңағыдай қателік жасамау үшін балаларға осы білімді үйрету керек. Яғни нәпсінді танытып үйрету керек. Мхм. Сол кезде ол адам, ол бала болашақта қателеспейді. Көп деген қиындықтардан жаңағыдай не болады? Ада болады, таза болады да. Сол нәпсі алдайды адамды. Сол нәпсінің алдауының ішінде соны бұны енді құмарлық деп айтады. Құмарлық, иә. Енді құмарлық өз екі түрлі болады. Тән құмары, сосын жан құмары. Мхм. Сонда бұл жан тәннің құмарлығына жаңағы жататындар жаңағыдай ішу, жеу, ұйықтау және құшу. Башқан кезде адамның жыныстық энергиясы. Либидо дейді Фрейд. Араб әдебиетінде оны шахуат дейді. Шахуат дегеніміз либидоның аудармасыдар. Шахуат қуат дейді ол. Бұл өте өте мындай нелер бұлар. Өте қуатты бұл. Басыресе жас кезінде ол өте қуатты болады. Ол адамды төңкеріп тастайды. Сонда оны игеру өте қиын. Ал енді екінші бір құмарлық бар. Ол жанның құмарлығы. Ол ғашықтық. Бізбе ол жанынан кеп шығады. Сонда адамдар осыны айыра алмайды екен де, осыны айыра алмағаннан кейін көптеген қателіктер жасайды. Сонда енді осыны айыратын бізде шеберлер бар. Мастерлер, руханияттың шеберлері. Солардың қатарында бұл біздің Абай атамыз, иә. Осы қатарында Абай тұрады. Шоқтығы биік, сол Абай айтады ғой. Айырып беріп отыр бізге. Ғашықтық, құмарлық пен ол екі жол дейді. Екі екі нәрсе дейді. Құмарлық бір нәпсі үшін болады сол. Әм тағы айтып отыр. Сенен өзге жан жоқ деп ғашық болдым. Мен не болсам болайын, сен аман бол дейді. Бұны осы кезде бұл біз анық ажыратуымыз керек. Құмарлық бұл нәпсінің қалауы. Бұнда мынадай интенция дейді ғой. Интенция. Алғыш тілде intention дейді екен ғой. Орыста да жаңағыдай намерение дейді. Қазақтар бұны не дейді? Ниет дейді де. Ниет, ойлау жүйесі. Intention, яғни ойлау жүйесі, намерение, ниет. Сонда біздің бұнда қандай ниет? Құмарлықта бірақ ниет бар. Құмарлықта сен мен үшін. Яғни шөлдесем шөлім ғана керек, қарным ашса қарным тойы керек. Шахуат қуатын қосса, оны қанағаттандыру керек. Болды. Сен сол шахуат қуатын қандырудың объектісі ғанасың. Міне, бұл сонда қалай арығы болды деген кезде, мынау сен мен үшін деген сөз, бұл құмарлық деген сөз. Егер жаңағыдай адам, жалпы нәпсі күшті адам егоист болады. Мысалы, өз үшін алады, өз үшін өледі, өзінің жаңағыдай басының, жаңағыдай өзінің басының, яғни нәпсінің жайлылығы үшін, комфорт үшін алады әйелді. Жаңағыдай. Ал енді ғашықтық деген не дегенде, ғашықтықта құрбандық бар. Яғни нені құрбандыққа шаламыз дейсіз ғой. Бір қызығы мен сізге айтайын, нәпсіні құрбандыққа шаламыз. Қараңыз. Және адамдағы эгоист, өзімшіл, көрсеғызар, долы, өсекші, ғайбат айтатын, сараң, іші тар. Қойшы, не керек адамға тән бүкіл жаман қасиеттердің ұясы нәпсі болып табылады негізінен. Соны құрбандыққа шалу. Сонда ғашықтық дегеніміз бұл мынау не мектебі. Адамшылықтың мектебі. Кісіліктің мектебі. Керісінше ғашық адам ол кәдімгідей мысалы мынау кезінде сіздер білесіздер ғой. Дивана деген болған қазақтарда. Дивана деген кісілер болған, олар Аллаға ғашық жандар. Олар енді бала сияқты болған. Олар іштеңе ұстамаған, мал жинамаған, қолына жаңағы тиген мал мүлікті, тиін тебен балаларға бәрін үлестіріп берген, сондай. Сонда Жұматай Жақпаев айтады ғой, жаңағы адамның ең сүйкімдісі диуанаға жетпейтіні мал ғана дейді де жаңағыдай. Сол сияқты мынау ғашық адам сүйкімді болады. Неге? Өйткені ол өзінің жаңағы жары үшін бүкіл өзінің бойындағы эгоизмді, яғни мынау хайуани мінездерін құрбандыққа шалады. Сөз қандай мектеп? Өкінішке қарай бізде қазір бұл мектеп жойылды. Бізде мектеп жоқ, ондай сөз. Ал бұрын болған мындай мектеп. Мына
Bizdin gene bala kezimizde biz sol mektepten de şet çağısını körip qaldık qoy, aşıqtıq mektepten. Yani bu Qız Jibek jırı. Mına bayqaysıztır mı, sol Qız Jibekte bolsın, ne de Qozgürpüş Bayan Sulu'da bolsın mısalı, Farhat Şırın deyimiz mi, Ләйлі Мәжнүн негізгі мотив осы ғой. Яғни адамның өзінің нәпсісін құрбандыққа шалу. Яғни бұл енді біздің қазақ әдебиетінде ғана емес, мысалы орыс әдебиетінің көрнекті Пушкиннің е, соның бір өлеңі бар ғой. Я вас любил, любовь еще быть может, души мои угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить ваш нечем дейді. Сонда ғана мен сені сүйетінім сондай дейді. Мен тіпті сіздің көңіліңізге бір қаяу салуға да мен дейді, қорқам дейді. Ол енді ол қызбен жүрмейді, ол қызбен қатынас үзілген түс пе? Екеуі қосылмаған, соның өзінде жақсы көретіні сондай оны, ғашықтығы сондай айтады ғой. Өткен шақта айтады, я вас любил, любовь еще быть может, душой моей угасла не совсем дейді. Әлі мүмкін махаббатын қоламда сөнбеген шығар. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Қараңыз, қандай мен ғашықтық көрсе, анау, а біз не істейміз? Бір қыз тастап кетсе, біз қарғаймыз ғой. Оңбаған, оңбаған иттің қызы өліп қал. Ауруға ұшыра. Өкін жыла. Жыла. Қарғаймыз сөз бүгінде. Ғашық адам итпейді сөз бе? Ғашық адам қол жетпей қалғанның өзінде сол өзінің ғашығына көңіліне қаяу солуға мен сені де қимаймын сөз бе? Сосын айтады екінші шумағында. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то ревностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно, как дай вам Бог любимый быть другим. Танығаныз. Яғни мен сені сүйетін сондай дейді. Енді мен сүйгенде сенің тағы біреу сүйсін деп тілеймін саған. Міні ғашық. Міні шынайы ғашық. Иә. Ал біздің ғашықтық деп жүргеніміз не? Біздің ғашықтық дегеніміз эгоизм ғой. Маған болса өзгеге ешкім жоқ. Сен ол қазір біздің ғашықтың деп жүргендер ол өзін құрбандыққа шалмайды, өзін ғашығын құрбандыққа шалуға даяр ғой. Міне сонда Абай айтып отыр ғой. Мен не болсам болайын дейді, яғни мен жермен жексен болайын, мен құрып кетейін, жойылып кетейін, жанып кетейін, ол түкке тұрмайды, ең басы сен аман бол дейді. Міне қараңыз, міне ғашықтықтың несі қандай интенциясы, яғни ниеті. Мен не болсам болайын. Сондан қазіргі кезде мысалы бізде бұны романтика деп атайды. Бізде қазір мына прагматикалық қоғамда бұған бәрі күле қарайды. Ей, бұл романтик қой дейді. Қияли дейді. А шын мәніндегі нағыз жаңағы адамшылықтың, адамгершіліктің бұл мектебі ғой, ғашықтық мектебі. Сөз біз осыны жоғалттық. Сонда біз бала кезімізде жаңа шет жағасын айттым ғой, біз бұл ғашықтықтың мектебінің шетін көрдік. Яғни біздің әжелеріміз андай союз пластинка деген болатын, жаңа мелодия деген, білесіз бе, көңіл табақтар, соны қойып енді ол кезде жыршылар жоғалған, құрыған жыршылар жоқ шынында да біздің ауылда. Бірақ сол кезде Құдай бізге көмектесіп сол пластинкаларға жазылды солар. Жаңағы меңілік кебек, жаңағыдай мұңлық зарлық, Қыз Жібек, Әлқисса деп жаңағы қоңыр үнмен соны тыңдайтын, отырып жылайтын, шай ішіп отырып бәрі бір үйге жиналып соны тыңдап көздерім жасын сығып бізді қасында отырып сол кісілерді мысалы иә халіне енеді. Иә, міне біз сонда несін сол мектебінен өттік, яғни ғашық болудың. Сонда ғашық болу дегеніміз ол адамгершілік мектебі екен ғой. Көрдіңіз ба, бізде қазіргі кезде ол ғашықтықтың иісі мұрнымызға бармайды ғой. Қазір бізде қазіргі кезде қандай махаббат үстемдік алып тұр, біздегі қазіргі кезде мына құмарлық. Соны біз не деп махаббат деп атаймыз. Сонда Ницше айтады ғой, Фридрих Ницше, двое животных узнали друг друга дейді, и вы это называете любовью? Что вы вообще понимаете о любви дейді? Сендер махаббат жайлы не білесіңдер дейді?
Сонда біздің қазіргіздегі осы біздің жастарға осындай білім жетпейді. А бұның түбі неге ойранға келіп отыр, көрдіңіз бе? Ана құмарлықпен үйленген жастар құмарлығы қанғаннан кейін бір-бірінен жиіркеніп бірін-бірін бетін көрместей болып ажырасып отыр. Алғашқы ол ешқашан бітпейтін нәрсе сөз. Абай айтады ғой, көзімнің қарасы, көңілімнің санасы. Бітпейді іштегі ғашықтық жарасы дейді. Сонда мына құмарлығы ол бітіп қалады екен де. Ғашықтық ешқашан бітпейді екен. Неге? Өйткені құмарлық ол адамның сыртқы келбетіне, адамның сыртына, түкке тұрмайтын сыртына бағытталған. Ал ғашықтық адамның ішкі жанының өзіне бағытталған. Яғни ал адамның іші ол бітпейтін шетсіз шексіз космос сөз. Егер кімде кімге сондай әйел тап болса, мысалы, терең сондай. Ол жаңағыдай ер адамды ешқашан жалықтырмайды. Ол мына Ақтамберді айтады ғой. Жақсы болса алғаның дейді. Күнде сонар қызбен тең дейді. Сонар деген сөз түсінесіз? Сонар дегеніміз мынау аппақ қар жауады ғой. Жаңа жауған қар. Жаңа жауған қар. Сол сонар дейді. Қан сонарда бүркіт шығадыңға. Сол мынау жақсы әйел алғанға дейді. Күнде сонар дейді де. Күнде ол үйткен ол қылықты ғой. Сіз бе? Күнде жаңадан үйленгендей отырасың дейді де. Музасына айналады деңізші, иә? Жоқ. Оның былашқан кезде ол ешқашан сені жалықтырмайды. Мынау жақсы әйел ол ана не сияқты? Мына алмас сияқты. Ол күн сайын өзінің бір қырынан ашылай береді, ашылай береді, ашылай береді. Ал егер оның мысалы тек қана сыртқы сұлулығына қарап үйленсең, ал оның іші азынаған жел болса, шөп шықпайтын қумедиен даладай қаңыраған шөл болса не болады ондай адамның іші? Сен не істейсің ары қарай, қалай өмір сүресің? Бетіне қарап отырасың ба? Содан кейін айтады ғой, күнде көрген бір беттен көңіл қайтар. Сен күнде көре бергенде жалғасың адамның. Қанша сұлу болсын. Сонда ол нәпсінің табиғаты сондай. Күнде көруге бір беттен көңіл қайтар. Бәрінен де қылықты тамыршы озар дейді. Сонда қылықты тамыршы деп кімді айтып отыр? Нағыз ішкі жан дүниесі бай әйел дейді, ол тамыршы сияқты дейді. Ол өзінің байының, еркегінің, жолдасының, жұбайының деген өзінің ішінде оның не айтқысы келіп тұрғанын, оның ішкі қалауын айтқызбай біліп отырады екен ондай әйелдер. Өйткені мына тамыршы деп отырғаны, бұрын біздің қазақта тамыршылар болған, қазір де бар. Мысалы, тамыр ұстап адамға диагноз қояды. Сонда өте мықты тамыршылар, тамыр бар ғой, соғып тұр мысалы, минутына 60 рет соғады, мысалы. Сонда бір соққан кезде, бір көте алғанда 60 түрлі диагноз қояды екен. Сіз ойлаңыз. Сондай шеберлік болды. Бұл әлгі рухани шеберлік. Сонда ана ішкі жанның өзі бай әйел дейді, ол қылық тамыршы сияқты дейді да. Ол енді сені қалай таниды дегенде, ол айтады, сонда Абай айтады, ол жүрісін жүрегіңнің хатшы таныр дейді. Яғни не кардиограмма бар ғой. Кардиограмма сол сияқты. Сол сені кіріп келген кезде сенің қабағыңа қарап сенің жүрегіңнің жүрісін хатшы танып отырады дейді. Неге? Өйткені ол сені жақсы көреді. Өйткені оның ішкі жанын өте бай. Жақсы көрмеген адам мысалы, өзінің күйеуін жақсы көрмеген адам. Сен танымассың, көрмессің, басқан соң көзі шел дейді. Кез келген адам бір-бірін жақсы көрмегенде оның көзіне шел басады екен. Оның ішкі жанын өте үңілу доғарады екен. Неге? Өйткені сен оған қызық емессің. Сонда айтып отырады, сен мысалы, сен неге мені түсінбейсің деген сөздер осыдан шығады. Неге сен мені түсінбейсің? Саған міндетті түрде айту керек болсын бәрін дейді. Дұрыс, неге? Өйткені ол сені жақсы көрмейді. Сол қазақ не дейді? Неге? Жаны ашымағанның қасында басын ауырмасын дейді. Сонда ағылшындар би дейді. Махаббат жоғарғанда дейді. Жоғарады ғой махаббат. Кемшіліктер қалыңдай береді дейді. Қалай расам? Өзі? Иә. Мысалы бұрын жақсы еді ғой мысалы ол.
Бурым жақсы көретінсің мысалы. Қазір тағы да дейді ғой, мысалы, қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайда шығады деген тағы бір несі бар да оның модусы. Мхм. Яғни ол қыз кезінде сен оны жақсы көрдің. Мхм. Енді ақырындап махаббатың жоққа сайды. Сол кезде оны дейін сен ал махаббат деген нәрсе ол сен ешқашан да оның кемшілігін көрмейсің. Ағызыңдар айтады. Любите нас черными, яғни бізді қара ретінде сүйіңдер дейді да. Беленьких все полюбят дейді. Көрдің бе? Міне, соны мен тағы бір көрдім, сонда жаман қатын қайдан шығады? Жаман қатын махаббаттың жоқтығынан шығады. Сонда қазақ енді жаңағы ағызыңдар айтып отыр ғой, махаббат жұқарғанда кемшіліктер қалындай береді дейді. Енді қазақша варианты бұның, қазақша нұсқасы, қазақ айтады. Тастарда, көшерде жер жаман, тастарда қатын жаман дейді. Мен сондан осындай ұрынбас үшін, осындай қиындықтарға әуелден бастап, ол екі адамның арасында сезім болу керек. Мынадай хайуани сезім емес. Шынайы. Шынайы, яғни ғашықтық сезім болу керек. Ал ол үшін, ол екі адамды махаббат мектебінен тәлім алған адамдар болу керек. Мектептен өту керек. Яғни олар жас кезінен бастап, қыз жібек, жаңағы не болды? Лир эпостық жырлар дей ма? Міне, тура осы орайда ғашықтық пен нәпіс туралы ол қыздарымызға қалай түсіндіреміз дей. Дәл қазір осы темаға келіп тұр. Енді бұл, мен бағанды бір не айтып отырмын. Егер мысалы сіздің ұлыңыз, қызыңыз мысалы, е, сонда мен сізге бірінші айтайын. Ғашықтық деген не? Ғашықтық адамның мінезіне ғашық болу, сіз бе? Ішкі әлеміне. Сонда Абай айтады. Абайдың өлеңі, мысалы Абайдың жігіттер ойын арзан күлкі қымбат деген өлеңі бар. Сол өлеңді әрбір қазақ өзінің ұлғызын жаттату керек. Тағы айтылған, жігіттер ойын арзан күлкі қымбат. Сонда Абай айтады, жігіттер ойын арзан күлкі қымбат, екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін шын күлерлік, ер табылса жарайды қылса сұхбат. Міне біз сіздермен сұхбат құрып отырмыз да, сонда Абай айтады, сыр мен сымбат екі нәрсе дейді да. Сонда ол құмарлық ол адамның сымбатына бағышталады. Сымбатты екен деп жаңады. Ал ғашықтық ол сыр әлемінде болды. Құпия ол сөз. Ол ішкі құпия. Сонда Абай айтады, шын ғашық сый болмас дейді. Сый болса сыр болмас. Арзымды айтайын, құй болар, құй болмас дейді. Сонда қараңыз, сонда Абай айтып отыр ғой. Біз сый деген бар, е? Мысалы, біреулер айтады, мен әйелімді сыйлаймын дейді. Жақсы. Күйеуімді сыйлаймын дейді. Айналайын, біз көшеден келген көк аттыңды сыйлайсың ба? Түрге шық дейсің. Көрпе жаясың түрге. Дастархан жаясың. Сый деген сол. Жаман адамға да кейде сый көрсетеміз біз. Жыланның өзінің басына ақ құйып шығарамыз. Сый. Ал Абай айтады, шын ғашық дейді, сый болмас дейді. Бір адамдар бар, өмір бойы сыйласып қана өтеді де, ғашық. Бірақ ол не? Ол дистанция. Сынды сый деген не? Ол дистанция. Сый, яғни сені белгілі бір деңгейде ғана ұстайды, әрі қарай өткізбейді. Ал шын ғашықта сый болмайды дейсіз бе? Шын ғашық сый өткелінен өтіп, оның шлагбаумынан өтіп, сыр әлеміне қарай өтеді дейді. Сонда ғашықтық дегеніміз ол сыр әлеміне өту. Яғни сыр деген құпия деген сөз. Мұхтар Шаханов дейді ғой, ғашықтарда сыр болмайды жасырын дейді. Сонда Абай айтады ғой, тиісіп дейтінегі жүздері рахатқа батысып, иә, ешкімге керегі жоқ, өзімен өздері дейді. Ана ғашықтықты айтып отыр. Көрдіңіз бе? Және Абай айтады, ол ғашықтық тілі тілсіз тіл дейді. Көзбен көрді, ішпен көрді. Сүйсер жастар қатетпес, мейлің илан, мейлің күл дейсіз. Сонда ол сондай бір
Sonra Abay ana kaşıktıktan nesini beri olur anıtlamasın. Kaşıktıkta sır bulat deyiz mi? Sır deyin ne? Kupiya. Kazı misal köp adamlar özlerin misalı sezimlerin jariya kılığa kumarda misal. Әлеуметтік желіге салады. Мысалы, тіпті мысалы, мынау аяғы ауыр әйелдер мысалы жаңағыдай неге жүктеп жатады суреттер әлеуметтік желіге. Ол өте қайғылы жағдай қалып келуі мүмкін. Неге? Өйткені көз тиеді, сөз тиеді, сөз бе? Орыстар айтады ғой, счастье любит тишину дейді. Яғни шын мәнінде сыр деген не? Сыр дегеніміз екі адамның арасында ғана болатын. Ешкімге жария қылуға болмайтын. Көзден таса сондай бір ғажайып сәтті. Сол ғашықтығы сол бар дейді. Сонда Абай айтады, шын ғашық сый болмас дейді. Егер мысалы, қазіргі жастар егер мысалы, я его уважаю или я уважаю, яғни я мен оны сыйлаймын деген деңгейінде болса, онда ғашық, онда не жоқ? Ғашықтық жоқ деген сөз. Ал ғашықтық не үшін керек дегенде, ғашықтық дегеніміз бұл өсу ғой. Мысалы, адам бір қызға ғашық болған кезде, оны идеал тұтады да. Сосын сол идеал арқылы соның деңгейіне өзін-өзі өсіреді. Ана любовь возвышающая, сөз бе? Мысалы, сонда ана кейбір ақындар тірі ғашығын таба алмаса, жаңағыдай миынан жасап шығарады ол идеалды. Неге? Өсу үшін. Жұматай айтады ғой. Кім айтады ғой? Тұрсын Жұмаш деген ақын өткен, сол айтады ғой, Қорлан деген қыз ғашық. Мен сені дейді, миымда қолменен жасадым бейнең дейді. Сонда бұл ғашықтық дегеніміз не? Бұл кім айтады ғой, мағжан мен? Гүлсіз бұлбұл бір сұр құс дейді. Мысалы, бұлбұл бар ғой, гүл болмаса, ол сұр құс жай, ол ешкім емес. Бұлбұлды бұлбұлған кім дейді, ол гүл дейді. Ол гүлдің дейді жаңағыдай әдемілігі не дейді, елтіп дейді, неше түрлі өнер шығарады дейді. Сонда қарасаңыздар, бұл ғашықтықтың ғаламаты, бұл жер бетіндегі мынау неше түрлі фильмдер, неше түрлі әдеби шығармалар, ана Тәж Махал, неше түрлі өнер туындыларының бәрі осы ғашықтықтан пайда болғанда. Сөз бе? Ал ғашықтық жоқтық жерде жаңағыдай банальный қара сұр өмір. Әлгі Жұматай айтады ғой, бірімізді біріміз көреміз де жымиямыз. Кездескенде жерде жоқ төремізге. Жымиымай, мына өмір күл түсінде күлгінде өлеміз бе дейді. Сонда ол, мына егер ғашықтық болмаса, мына өмір күл түсінде күлгін ғой. Міне сонда қазіргі кезде балаларға ол нәрселерді үйрету үшін оларға Қыз Жібек жырын, иә? Мен кеше айттым, ылғи айтам, жалпы мына балаға кітап оқу деген бұл бос сөз негізінен. Бала кітап оқу үшін ата-ананың өзі де сол процеске қатысу керек. Кешкі сағат сабақтан келгеннен кейін, жұмыстан келгеннен кейін бәрі жиналады ғой үйге. Сонда өзің нәпсіңді тежеп, жаңағы нәпсі жаққысы келеді. Сотқа қарағысы келеді. Оның бәрін тыйып, бір сағат күніне, мен сізге айтамын, көп те емес, аз да емес. Бір сағат. Мысалы, кешкі сағат 7-ден 8-ге дейін, 8-ден 9-ға дейін кішкене жақсы. 8-ден бәрі жиналып кетеді ғой. Сотканың бәрін сөндіріп, телевизор атауын сөндіріп, бәрін блокқа қойып, авария режимге қойып, бір сағат, мысалы, Қыз Жібек жырын оқытып көріп қой балаларға. Мысалы, оқи алатын балалар күнде біреу оқысын. Бәрін үйіп тыңдаңыздар. Өйткені әке шеше кітап оқымай, бала оқымайды, сіз бе? Яғни, сен істемеген нәрсені балаң істейді деп үміт етпей қой. Сонда мысалы, сол мектептен өткізу керек балаларды. Сол Қыз Жібек, мына ғашықта жырлар бар бізде көп өте. Шығыстың жырлары бар, соларды оқыту керек, дауыстап тұр. Және алаңдамай соны тыңдап, мысалы ол жырларды мысалы бұрын қазақтың методикасында әжелер күнде оқытады екен ғой, күнде, сөз бір жырды. Әбден баланың бойына сіңгенше
көлде оқытады екен. Сонда ана бала жалғады ғой енді. Сосын тез бітіру үшін ойнасы кеп тұрады. Кем жерлерін қалдырып кетеміз дейді. Сонда әжелер айтады дейді. Әй, ән жерін қалдырып кеттің ғой деп айтады дейді. Жаттап алған. Жаттап алған ғой сөз. Сол ана ғашықтық ғаламаты деген осында бір керемет нәрсе бұл. Өйткені бұл әгі сүйе білмеген адам ол жауыз болады негізінен. Сөз бе? Мына кім айтады ғой? Поэзия деген негіз махаббаттан туындайды. Сонда Мұхтар Шахай айтады ғой, поэзия әсемдікті мүсіндеу. Сөз бе? Әсемдік қой поэзия деген. Сөз бе? Мысалы, ол бізде бір ол, тау басында трактор, бұрандасын бұрап тұр, бізді ауылдың қыздары байым жоқ деп жылап тұр. Бұл поэзия емес қой. Сөз бе? Бұл тақпақ. Қазір осындай нәрсені адамдар поэзия деп жүрді. Поэзия деген қандай? Поэзия деген ол Мұқағали. Сен менің жүрегімді жазалама. Шыдайды ол қуанышқа қазаға да. Жүрек деген сезім ғой, сезіміме, сезіммен кел болмаса мазалама. Міне поэзия. Не деген әдемі. Иә. Сонда поэзияға баланы сусындату керек. Өйткені қазақта өзі сол ғашықтық сезімін тәрбиелейтін поэзия болу. Сонда абай айтады ғой. Туғанда дүние есігін ашады өлең. Өлеңмен жер қойнына кірер денең дейді. Аңғарша. Қазақтың бүкіл өмірі өлең болған ғой. Бәрі поэзия, сөз бе? Сонда қазақ сұлу халық. Қазақ ақын халық. Және сол адамгершілік те осыдан кеп пайда болады екен ғой. Ал поэзияны түсінбеген адамда адамгершілік болмайды, сөз бе? Сонда Мұхтар Шаханов айтады ғой әлгі. Поэзия әсемдікті мүсіндеу, ал әсемдік ізгіліктің қанаты. Жыр қадірін түсінбеу, гүл қадірін түсінбеудің әлдеқайда сұрақ. Нағыз өнер, нағыз өнер бола алмайды басқаша. Нағыз өнер қасиеттер жиынтығы ең ізгі. Қоғам аза бастаса, ең алдымен жыр қуаты келмейді. Бәрінде алғыр талғам анықтаған, адам көп қан құрамын танытпаған, ал оның қан кезер болғандығы бойында поэзиясын танытпаған. Сондықтан ол жаңағыдай ақша, ақша, ақша деп баланы жаңағыдай хайуанға айналдырудың қажеті жоқ. Қазір мысалы ағылшын тіліне береді балаларын. Ол ағылшын тілінде Байронды, Китсті оқып жатқан жоқ қой балалар. Егер ағылшын тіліне беріп шынымен де ағылшын поэзиясын жаңа Байронды, Китсті жаңа Лонгфеллоны оқыса мысалы, кімді Фиджеральдті оқып мысалы, Диккенсті оқыса мысалы. Мысалы кім айтады ғой? Ағылшын поэзиясы деген керемет қой мысалы, Шекспирді оқыса мысалы. Ол біздің ағылшын тілі деген не? Біздің ағылшын тілі қазір ата-аналар не үшін оқытады? Ақша табу үшін оқытады. Андай практический английский дейді. Ол бала ағылшын жаңағыдай, оның ағылшын меңгермегеннен кейін ол қандай расчетлі есеп жаңағыдай. Жаңағыдай әдесем мә дейтін есеп қойып баға есепшіл болып кетеді мысалы. А шынымен де ағылшын тілін оқу үшін ол мынау телегей теңіз жаңағы Байрондарды, Диккенстерді, Лонгфеллоны, Китсті мысалы оқыса иә, Уолт Уитменді оқыса мысалы, ол міне сонда бағадан ол адамгершілік күтуге болады да. Сонда ғашықтық деген нәрсе өзі осы поэзия арқылы адам бойына сіңеді екен ғой. Мен бір ұққан ана әдемілік, сұлулық мысалы. Ал сұлулықты бір сезінген адам ол ешқандай жамандық жасамайды. Кім Йосиф Бродский деген орыстың ақыны бар, сол өзінің Нобель сыйлығын алғанда Швед академиясының сөйлеген сөзінде айтады ғой, эстетикалық сезім бірінші ме, этикалық сезім бірінші ме дейді ғой. Сонда айтады ғой, эстетика деген сұлулық туралы ілім, этика деген адамгершілік туралы ілім. Біз енді бірден этиканы оқытамыз ғой, әдеп әдеп дейміз де. Сонда кім айтады Бродский, эстетикалық сұлулық бірінші дейді. Неге? Өйткені бала дейді, бала әлі ақыл тоқтатпаған, әлі этикалық сезімі қалыптаспаған, ақ пен қараны айырмайтын кезінің өзінде бір адамды көрген кезде лағылдап ұмтылады дейді, бір адамнан теріс айналады дейді. Неге дейді? Ол өзінің эстетикалық сезімімен ананың жақсы адам екен, ананың жаман адам екен сезіп тұр дейді. Сонда қазақ айтады ғой, адамның жақсысын ит пен бала біледі дейді. Мен сондан
жанагыдай эстетикалык тәрбие деген нәрсе бизде қазір мүлдем жүрмейді ғой мектепте. Біз ылғи бәрі жаңағыдай прагматикалық сабақтар ғой, есеп беру деп. Бұрын мысалы білмеймін қазір бар шығар, ән сабағы, жаңағыдай поэзия кештері болып тұратын мысалы біздің мектептерде. Білмеймін қазір бола ма, болмай ма. Өйткені қазір қоғамның бәрі прагматикалық, жаңағы бәрі жаңағы есеп құрылған қоғам, оның түбі неге жақсылыққа апармайды? Неге? Өйткені ол бір адам ғашық бола білмесе, өзін мысалы өзін сүйгенінің жолында құрбандыққа шала білмесе, онда қаныпезер жауыз, ондай қоғам құрдымға кететіні анық қой. Иә. Міне сонда отбасында осындай поэзия мен сусында тұрып балаларды. Мүмкін мен ешқандай сізге сұрақ қоймай отырым, себебі бүгін маған көп деген хаттар келді. Мүмкінге сұрақ қоймаңызшы. Біз ол кісіні тыңдайықшы деп. Сондықтан да сіз маған таң қалып қарап отырған боларсыз. Бүгін неге мен сұрақ қоймай жатыр деп. Қаншама сұрақтар келіп жатыр, бірақ жақсы сұрақтар болса. Я, мен қарап отырым. Дегенмен де енді мысалға құмарлық туралы мында жазыпты, бірақ оны сіз айтып кеттіңіз. Құмарлық адамды іске әрекеттендіретін нәрсе емес пе? Білімге құмарлық, өмірге құмарлық, сонда құмарлық құндылық емес пе? Сіз оны жаңа айттыңыз ғой, енді ол жан құмарлығы, тән құмарлығы деген болады деп. Енді екінші, қалай құмарлықты ауыздықтауға немесе алдын алуға болады? Құмарлықты ауыздықтайтын бір-ақ нәрсе бар, оның аты ақыл. Ақыл, мысалы ақылды адам, Абай айтады ғой, ақылды адамның дейді қасиеті дейді, ол жар жағасында тұрып дейді, жар жағасы дейді, жар жағасы, жағасы деген не? Ол анау жамандық жасайын деп тұрды. Құмар болып тұр, мысалы. Күнә жасайын деп тұрды. Сол кезде дейді, ол дейді, ақылды адам дейді, бойын жиып ала қояды дейді. Әй, мен не істейін деп тұрмын. Ақылға бағынады. Иә, мысалы, иә. Соны Абай айтады ғой. Көңілім дейді да. Ақылмен тоқтап тұр. Қызды алуға барады ғой, жігіт кезін сойдады ғой. Қарсақ жортпас қарадыр, қарамай неге шабасын дейді. Ертең масқара болмайсың, ұстап біреу сабасын. Яғни өзін тоқтап тұр да. Сонда ғой, қош қыз алсын қойнына дейді де, сол да саған дәулет пе дейді, қыз керек болса қалын бер дейді. Сонда бұл ақыл деген нәрсе, шәкәрім айтады ғой, ақыл деген өлшесі бір жарық нұр, сөз бе? Ақыл деген өлшеусіз бір жарық нұр, оны біз тақырып қойып, ертең тақырып, ертең айтамыз, а негізінен сонда шәкәрім айтады, бас көзімен қарасаң дейді. Бізде екі көз бар, бас көз, сосын жүрек көз. Бас көз, жүрек көз. Бас көзімен қараған бәрі жалған. Міне сіздерге бір не берейін қолдарыңызға. Ауытқымайтын да индикатор да, лакмус бумагасы дейді ғой, сондай сияқты. Бас көзімен қараған бәрі жалған, сөз бе? Неге өйткені шәкәрім айтады, бастағы көз құлақ бәрі алдайды. Гүлбану, дәл қазіргі сіздің сұрағыңызға жауап осы, тыңдаңыз. Бас көзімен, бастағы көз құлақ бәрі алдайды дейді. Терең оймен ақылға айтамын да дейді. Сонда мынау біз сұлу деп алған, жаңағы сыртына сұлу алған, мысалы әйеліміз жаман болып шығады. Крутой деп тиген байымыз нашар болып шығады. Оған кім кінәлі? Өзің кінәлісің, неге сен бас көзімен қарадың? Сонда шәкәрім айтады ғой, ақиқатты дәл көруге дейді. Ақиқатты дәл көруге дейді, сөз бе? Жан көретін көз керек. Жүрек көз ашық болады. А сен өмірде бір кітап оқымасаң, өмірінде бір ертегі оқымасаң, өмірінде бір поэзия оқымасаң, сенің жүрегің әлбетте жабық болады. Бір әдеби шығарма оқымасаң. Сонда шәкәрім айтады, ақиқатты дәл көруге, дәл көруге, жан көретін көз керек. Бас көзімен сенделуге бізге рұқсат жоқ шырақ. Біздің ол жанның көзін ашатын қандай мектеп бар бізде? Ешқандай мектеп жоқ. Біз сол мектепті қалыптастыруымыз керек. Біз білім тек қана жаңағыдай интеллектуалдық білімді қалыптастырып жатырмыз да, ал жан білімі,
жүрөк көз ашылатын билим деген нерсе бизде жок. Сондан биздин балаларыбыз катыгез, жауыз, прагматик. Ия. Мен сол сондан Шагарнаны өлеңинде келмей ташатып, мен силерге эгер шын мәнде силер нәпсинин табиғатын, нәпсинин эми деген суроокка жооп издесеңиздер, мен силерге Шагарнын осы бас көзмен карасаң нәпси жалган деген өлеңин сунамын. Осы өлеңин негизи талдай бер, сол айтады ғой. Бас көзмен карасаң нәпси жалган. Нәпси жалган көз мисалы негизи. Мен бәрі алдайды да мисалы. Мисалы шөлдеп тұрсың, нәпсиң шөлдеп тұр. Бүкіл дүниенің суын ішіп қоямын деп ойлайсың да, бірақ екі стақаннан іше алмай қаласың. Қарның ашып тұр, бүкіл әлемнің тамағын жейтін сияқтысың да. Бір-екі асағаннан кейін тоясың. Керемет осы қызға бір құмар болып тұрсың. Дегенді қылып алғаннан кейін ол қыздан жиіркенесің. Рас па? Сонда қазақ айтады. Қарта, қарта деген ең тәтті тамақ қой. Иә. Қазақ айтады. Қарта тойса, тойса адам тойса, боқтап дейді. Тойғанға тоқтайды топырақта дейді. Нәпсінің жалғандығын айтып отыр. Немесе тағы айтады, біреу нәпсінің жалғандығы, біреудің қатыны біреуге қыздай көрінеді дейді. Өзінің қатыны мұздай көрінеді дейді. Бұл не нәпсі? Ашынмен де сенің қатының ақылмен қарасаң, ол жаңа көршінің қатынынан мың есе артық. Бірақ оны көретін сенде көз болмай тұр ғой. Сендегі бас көзбен қарау сөйткені нәпсі жалығады күнде көрген бір бетте түсесіз бе? Оған жаңа свежий нәрселер керек та. Соны Шагарым айтып отыр. Бас көзмен қарасаң нәпсі жалған, бір сұлу қыз сықылды жұрттаңдаған. Анық ақыл көзмен қарағанда қалыңға өзім берем ол қызды алған дейді. Қылықты қыз сықылды көрінсе де өлшеусіз сансыз байдан жесір қалған. Бас алуға жаралған бір жәдігөй. Өткір қылыш сықылды оғам алған. Нәпсін айтып отыр. Өткір қылыш сықылды оғам алған. Өлмей одан адам құтылар ма? Не қылып жүргеміз өлімді арман? Яғни нәпсіні өлтіру деген сөз бар. Осы нәпсіні өлтіру дегеніміз нәпсіні тәрбиелеу. Нәпсіні өлтіріп тастасаң өзің өліп қаласың. Бұл жерде өлтіру деген сөз нәпсіні өлтіріп тәрбиелеу деген мағынаны айтып отыр да. Сопылар айтады ғой, өлмей тұрып өл дейді. Яғни өлмей тұрып өл дегеніміз анау деген қаржыға кірмей тұрып нәпсіні тәрбиелеу деп отыр. Әйтпесе ол саған істемейтіні жоқ дейді ол нәпсіні. Сондай деді ғой. Енді несін айтып отыр? Неге ол нәпсі сондай бір сені алдайды дейді да? Неге алдайды? Неге ол биге айналды? Неге ол патшаға айналды? Нәпсі үйінде байлаулы ынсап жатыр дейді. Ынсап деген ақыл. Сіз бе? Ынсап. Ынсап дегеніміз инсаф араб тілінде аударған кезде екіге бөлу екен. Ынсап деген артық та қалмайды, кем де қалмайды. Ақылға алты түрлі ноқта тақтық дейді Шакарым айтады. Ақылға алты түрлі ноқта тақтық. Талапқа. Талап деген поиск. Алты түрлі ноқта тақтық. Егер мысалы талапқа ноқта тақпасаң дейді, талап бір асауат сияқты сенің басыңды тауға да тас қарауды дейді. Алты түрлі ноқта тақтық дейді. Сабыр, сақтық дейді, ар, ұят, сол ынсап деген дейді. Соның ішінде осылардың ішінде ең әділі дейді ынсап дейді. Осылардың ішінде ең әділі ынсап дейді. Ол не артық қылмайды, не кем қылмайды, орынсызға әсте қозғалмайды дейді. Өмке үйленетін, шаңырақ көтеретін ер жігітке Омар ағадан бес кеңес сұрайды. Бірінші кеңес. Абай атамыз айтады. Абай атамыздың кеңесін айтайық. Абай айтады. Біреуді көркі бар деп жақсы көрме. Бірінші кеңес. Екінші кеңес. Лапылдақ көрсе қызар нәпсі керме. Үшінші кеңес. Әйел жақсы болмайды көркіменен. Мінезіне көз жетпей көңіл берме. Мінез бірінші орында ғой бәрінен деген. А? Мінез бірінші орында. Бірінші орында мінез. Жүсіп Балшығын айтады ғой. Жұмсақ болмай бөксе мықын білегі, жұмсақ болсын мінезімен жүрегі дейді. Енді келесі бір кеңес Абайдан, ол да Абай айтады. Жасаулы деп мал, жаса тағы бір кеңес. Жасаулы деп малды деп байдан алма. Кедей қызы арзан деп құмарланба. Ары бар, ақылы бар, ұяты бар. Ата-ананың қызынан қапыл алма дейді. Мені ғашып.
Мына кеңес сізге. Мына қандай ғажап. Бүгінгі ертеңгі біздің тақырып ақыл деген өлшеусіз бір жарық нұр. Иә, ақыл деген ертеңгі біздің тақырып ақыл деген өлшеусіз бір жарық нұр. Бүгінгі сабақ ойлайым, керемет өтті деп тіпті менің өзім аузым ашылып өңкені жаңа көргендей боп өзім аузым ашылып қалды сондай. Иә, сіздерге де көп рахмет. Омараға шоқ шайнап от түкірдіңіз дейді. Не деген керемет сөз. Қандай ғажап сөз. Омараға рахмет, шоқ шайнап, от түкірдіңіз дейді. Сіздерге де көп-көп рахмет. Бүгінгі тақырыбымызды мен өзім прям аузым ашылып сіздерден арман өмкені бүгін бірінші көргендей болып отырып тыңдадым. Иә. Сондықтан да ертеңгі ықыласқа ерекше сәлем бізден. Ықылас қарап отырмыз ғой. Ықылас қарап отыр, иә. Жаңаөзеннен біз барлықтарыңызды ерекше жақсы көреміз. Себебі маған лично маған әрқайсыңыз ыстықсыздар, себебі әрқайсыңызды жеке-жеке осы топқа қосып, әрқайсыңызбен жеке-жеке жұмыс жасап отырған. Елім бетін ашып, кім ашса сол ыстық. Иә. Өйткені мен қарап отырып, тіпті мына жерде аккаунттарына қарап отырып, есіме түсіріп отырамын ол кісілермен болған диалогтарды. Иә, сондықтан да бүгінгі тыңдаушылар да класты болған ғой шамасы. Өте класты болса, айтушы шешен болады дейді. Иә, өте, өте. Оның кейін бүгінде бірнеше хаттар келді. Омар ағаны үзбей тыңдағымыз келеді деген. Сондықтан да ешқандай өмкеге артық сұрақ қоймай, тек қана сіздер тыңдасын деген ниетте болдым. Керемет ғажап сабақ болды. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Алла қаласа, ертең кешке Астана уақытымен 22:00-де кездескенше сау саламатта болыңыздар. Қош болыңыздар.